Сәлем достар, сіздермен бірге мен Нөни братан. Мен бүгін Майнкрафтты ойнайтын боламын. Кешегі бөлімде енді кешіріңіздер, оны өшіріп тастадым. Байқамай маған бір жұмыс істейтін болып қалды. Енді бүгін ойнайтын ойынымыз Майнкрафт жалғастырамыз. Келесі рас айтамын, келесі видео шықсын десеңіздер, сразу қазір енді 15 лайк жинаңыздар. Сосын подписчик деген кнопка, қызыл кнопка бар, соны басыңыздар. Қызыл кнопканы басыңыздар, сосын қоңыраушаның суретін басыңыздар. Сосын менен видео шыққан кезде сіздерге көрінеді. Мен алды күні дұрыс видеом шықпай қалды. Жаңа айттым. Ой, достар, не пәле. Ай-ай, өздері өліп қалады олардың. Біз осы ағаш... Білмеймін, дост. Достар, достар, енді менің анда ағам сөйлеп жатыр. Кешіріңіздер, достар. Енді сондай ағам солай, естімеңіздер енді ол сөзді. И достар, кешіріңіздер. Енді, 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 енді. Достар! Достар, видеода кешіріңіздер, достар, менің ағам ауып психологически ауырады. Енді кешіріңіздер. Боқтана береді, боқтана береді. Енді кешіріңіздер, видеоның барысында бұлай болғанына. О, достар, тым жіберіп қоятын сияқты. Достар, кешегі видеоға кешіріңіздер енді. Кеше маған әкем шақырды бірдемесе деп. Сосын мен жалғасы бар деген, бірақ өшіріп тастадым. Майнкрафттан менде 4 видео барды ма? Достар, 3 видео болды. Жоқ, 4 видео болды. Ал қалған үшеуі... Достар, мынаны бүйтейік. Маған жақындамай қой. Ой, достар, ол мен келгенше өзің қинап қойды. Ая, достар, осының видеомыз аяқталды десеңдер, достар, кешіріңіздер. Достар, подписывайтесь, айтып кеттім. Енді достар, мен модпен ойнайтынмын, бірақ модпен қатады. Сондықтан жай осылай ойнай берген дұрыс. Достар, енді біз мына жерге қызықты қылып бірдемесе ойнайық. Ну, негізі су болады, бірақ бізге су жоқ. Оны достар, осы жерге су жоқ, бірақ өтірік су болады. Қызық ойын бұл. Міне, песокты аламыз. Мына өтірік ауылдан қалма десек болады. Біреуін мына жерге қоямыз. Мен өзім осыларды арнайы қойғам. Жоқ, тоқта, мынаның песок қайда кетіп қалды, достар. Менің ағам ана жерде компьютерден видео түсіреді қазір. Оны көрмей қойыңыздар, өтірік айтамын, түсірмейді. Ол да веб-камера жоқ бізде. Бүгінгі видеомыз 10 минут болсын. Давай, давай. Смело. 15 лайк. О, достар, скелет. Скелет өзі өліп қалды. Білмеймін, неге өліп қалады. Достар, бала. Өлсейші железо, достар. Ойбу. Мынаны жесек біз өлетін шығармыз, е. Ойбу, лақтырып жіберейікші, достар. Бітті деп лақтырып жібереміз. Сосын қолмен жей береміз деген сияқты, достар. Нубик. Нубик. Нубик дегенді білесіздер ма, достар? Анау, мынау, қынау деген. Анау Дертон Тейрис деген ойын бар, оны да түсіргем. Бірақ қазір ол ойын менде жоқ. Өкінішке орай. Менде. Достар, менде менікі қатып жатыр дейбі. Достар, мен енді келесі видеоға мынандай ойын түсіргім келіп тұр. Лос-Анджелес Кримес деген GTA 5-тен алмайды, бірақ енді онша ұқсамайды. Оны көшірудің амалын бір рет көрсеткем, бірақ звуксыз. Достар, қатып қалды. Достар, кешіріңіздер, бұл өзі логически қатады. Білмеймін неге қата беретіні. Макпастерді қосқан жоқпын мықты, бірақ өзі қата береді. Міне көрдіңіздер ма, достар? Уақыт созып әдемі видео түсіріп жатсақ, бітті, бірдемесе бола қалады. Ей, атсаңдар өздерің өлесіңдер. Комментарийге жазып кетіңіздер. Бірақ ойын басыңыздар деп айтпаңыздар. Өйткені кейде басылады, кейде басылмайды. Достар, қазір достар, біз жалғастырамыз. Мен негізі ол жерде қатпай тұр екен, менің басымда міне мынандай листья тұр екен, оны көрмей қалыппын мен. Міне қараңыздар. Достар, қатып тұр. Біз қазір бір жерге жетіп алайық, сосын үлкен жерді тауып алайық, сосын келесі бөлімде сразу не істейміз? Үй саламыз. Тіпті үй болса да енді сала береміз. Достар. О, міне, достар. Біз жаңа ойынымды көрсеткен жоқпын, иә? А, достар, суға түсіп кеттім. Опа. Опа, опа. Опа, топала, ұстап алды, топала. Қопала, ұстап алды, топала деп тұр. Ойбай, достар. Мына жерде ана жерге секіру керек. Паркур жасап жіберейік, достар. Ту, паркур жасап жіберейікші, болыңдар. Фуп дейміз, о, түстік. Енді мынаған секіреміз, фук. Енді анаған секіреміз, фук етіп түсіп кетеміз. Өліп қаламыз. Сосын өз бетіміз жауып тұрады. Сосын біз мына жерден түсіп секіреміз. Мына жерге қайтып секіреміз. Сосын мына жерде бүйтіп тұрамыз да қайтып суға түсіп кетеміз. Сосын мынаны бұзамыз, сосын шығып кетеміз. Сосын мынадан кіреміз, достар. Мынада су, бәрі. Мен сіздерге көрсетейін деген ойым міне. Осы сумен аласыздар. Е, бірақ бізге екілік қазу керек. Е, тас ба мынау? Иә, достар, тас екен. Құдағи. Мінекей енді беттің естесі жабасты. Енді қараңыздар қазір. Мінекей. Мына қараңыздар, достар, асты дым да жоқ. Ай, Астында бәрі жоқ болып кетеді. Оны неге дейсіздер ме? Мына жерде ана тұрды, иә? Енді мына жерден кірген кезде сол асты тесіліп тұрған. Енді соны түсіндіңіздер ма? Достар, мына жерде бірдемесе көріп қалдым ба? Мына мұздың үсті жарылмаса ғой, достар, иә. Рахат қуаныш үстінде асыр салу, үй салып жүре беріңдер. Егер видео түсіргендеріңіз келсе, Мобиден атты сайт басып алыңыздар. Сіздермен болған мен, Мөни брат. Сау болыңыздар.